Ассалаумағалейкум, құрметті ұлттық арна көрермендері, баршаларыңызды жаңа жылдарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Жыл құтты болсын, жақсылығымен келсін, үйлеріңізден ырыс береке ажырамасын. Осы мерекелік қарылымда Ақнұрмен бірге ән айтамыз. Бұл да маған бір қызық болып тұр негізі. Жанель анда емес, дайындаламыз ба демейді, ол өзі дайындала береді, тып келші. Сосын дайындаламыз деген кезде келіп дайындал. Ақнұр андай, кеттік дайындалайық. Кеттік дайындалайық дейді. Еркешпен де жұмыс істеу маған қиынға соқпады, жалпы жақсы болды, себебі өзіміздің буын, жас әнші. Нұрға менімен жұмыс істеген ұнай ма, ұнамай ма, барынша қолымнан келгенше білген нәрсемді айтып, жаңағыдай шатасып кетіп жатса, түзеп жіберуге тырысып жатырмын. Салыстырып жүрген шығар. Тұрар былай дайындайды, Еркеш былай дайындайды. Ойлап жүрген шығар. Тұрар мен Еркешті салыстырсақ, екеуі де керемет әнші, бірақ екеуі әртүрлі, өте әртүрлі. Себебі Тұрар енді брутал, өте мінезді әндерді айтады, ал Еркештің дауысы өте таза, өте лирикалық әндерге керемет келеді. Еркешпен маған жоғары айту керек та, сол үшін мен кішкене қиналамын. Тұрар екеуміз әр апта сайын төмен баға алып қаламыз ғой екеуміз. Екеуміздің жұбымыз бір-бірімізге ауыстырып бере салды да. Мен айтамын ғой қыздарға, қыздар ренжімеңдер деймін ғой, тағдыр ғой деймін ғой. Осы бағдарлама Наурыз мерекесіне тұспа-тұс келген соң, біз Еркеш екеуміз Үркер тобының Наурыз деген әнін таңдадық. Мысалы, жаңа жыл 31 желтоқсанды, мысалға жаңадай жаңа жыл деп атады да, а Наурызға келгенде Наурыз, Наурыз күніге дейді. Біздің менталитетімізге сай ғой, бірақ менің жеке ойым біздің Наурыз мерекесін кәдімгідей позитив қылып көрсету керек біз да. Кәдімгідей Наурыз, Наурыз деп та. Жанель маған қайтып келе ма, груп болып, немесе Тұрармен ары қарай ойын жалғастырып кете ма деген ой қызық, бәрінен бұрын сол қызық маған. Жаңа жұп, жаңа мүмкіндік пе, әлде жаңа сын ба? Көрейік. Сахнада Еркеш Хасен және Ақнұр Рахат. Шығыстан жан тарады, жер болсан жатып одай. Күн түнесі түнмен қаланы, қалаған соны құдай. Түркістан тасы. Қарасаң алтын мейрам, адамнан келді арай. Тербеді жасыл сайран, сары дала әнмен шырай. Түркістан тасы. Өзімнің жасы айқай еркем. Наурыз, Наурыз, жылы жел келді айқай. Сармай тарғылы жер көгілдай. Қақсады жастау айқай. Наурыз, Наурыз, жылы жел келді айқай. Сармай
Еркеш Хасен, Ақнұр Рахат. Қошеметтеріңіз айманыңыздар. Құрмет қазылар алқасым. Әдемі нүктесін қойды мен ойымша. Енді бұл жұпқа деген көз қарастарыңыз. Енді бізге ұнады негізі. Толқын хан. Маған ұнады. Жақсы болды, көңілді болды. Сол наурыздың атмосферасын сездім. Осы жерде қазақ үйдің ішінде, қара шаңырақтың астында ақ жаулықты кимешек киген әжелерімізбен бірге солардың ұрпақтары, ұл-қыздары, немерелері барлық бас қосып, осы ұлттық тағаммен керемет көңілді Наурыз мерекесін бірге қарсы алып отырған сонда керемет бір көріністі көрдім. Жақсы басында, жақсы бастады Еркеш. Ақнұрға мен ойлаймын, мынау тональность өте төмен болған сияқты. Ана төменгі ноталарды дұрыс ала алмады, демді ұстай алмады. Қолынан келгенше тырысқан көрдім Ақнұр. Жарайсың. Енді өзінің дауысыңа сай келмейтін тональностьте басынан аяғына дейін айтып шығу, ол да үлкен ерлік деп санаймын сондықтан да. Енді Еркешке ешқандай сөз жоқ, өйткені білмеймін енді Айдос досым ренжімес. Айдостың өзінен артық айтпасаң кем айтқан жоқсың осы әнді. Мүмкіндіктеріңізше дуэт болуға тырыстыңыздар. Рахмет Толқын ханым. Екеуінде жақсы айттыңдар, маған ұнады. Сонан соң жаңағы ритмге салып қуып кетпей, жай бастап, сосын сабырмен, сонан соң жан-жақтарыңды қаусырып, бәрін қосып әндеріңе. Сонда жақсы театрландырылған көрініс болды. Маған ұнады, рахмет. Көп рахмет сізге, пікіріңізге. Мейрамбек мырза, қорытындылап жіберсеңіз. Нотаға түспей жатыр деп айтып жатыр ғой мына жерде. Керісінше көбісінен бұл екеуі таза айтты бүгін. Шында да баяу бастап, әдемі басындағы судың бетіндегі мұздарды жәліп, ертіп алып, одан кейін барып күн жылынып, наурызды бізге алып келген сендерге тамаша атмосфера жасағандарыңызға рахмет. Жарасымды жұп, ең меніңше бүгін тамаша айтқан көп әріптестеріміздің жұмыстарына ешқандай әңгіме айтпаймын, бірақ көбінесе бәрінен де осы дуэттің жұмысы бүгіндікке маған қатты ұнады. Мен үшін бүгін жоғары бал осы кісілерде. Рахмет. Енді сәлден соң баға қойған кезде көреміз деген ойдамыз. Бір нәрсені айта кетейік. Бүгінгі номерлердің ішіндегі ең керемет номерлердің бірі болды. Және де осы номерде біздің жұптарымыз орындап шыққанымыз қуаныштымыз, иә? Yeah. Қымбатты көрермен, барлық 8 жұп мерекелік шығарылымда өз өнерлерін көрсетіп болды. Енді оларды сахна төріне шақыру ғана қалды. Қымбатты көрермендер, бүгінгі ерекше кешке алдымен шолу жасап алайық.